Жуан сөзді болып ең жұмырланып. Әрине, сен жақсы дейтін пенде бар ма? Айтайын өзің жайлы ұғымданып. Осы елің сыйлады, еркелетті. Шындықтың жайлады деп шыңым барып. Атақ демес кезіңде атақ дедің, шын сөзді айтушы едің шырылғағып. Шындықтың да қадырын қатты жойдың, бертін келе мақтана буындалып. Мысалы Құдай берген Димашты да 40 саққа жүгірттің қызуланып. Белім бұлар ініңнің бетін қағып, жылы сөз қимап едің жылымданып. Сол Димаш осы елдің баласы еді, дүниеге танылған қадырдарып. Баласы бабасына тартқанын соң әлемнен жүлді әкелді бұзып жарып. Жолын өзің бөгеген баласының жолына қарап отыр бүгін қалық. Не десең де Димаштың халқы осы, тұлға боп сөйлесең де тұғырланып. Аталарды мақтадың ауыр жаппай, тыңнан түрен салғандай тілің барып. Баласын басқа ұрып жасытып ең, бабасын мақтай қалдың бүгін нағыбай. Ал бір елге үлгі қалар бір кешінен, ақынем ойға жомарт тіл кешілен. Қанды да қараны да қарғап көрдің, ринат өтіп еді кім кесілең. Ақиқат деп ас үйдің сөзін айтып, шындықты танымайсың шын бекіген. Ал бекерде сөйлейсің батыр болып, биіктеп кетпейсің ғой мүлдосымен. Өспейтін ұл өнбейтін дауды қуар деген мақал кеткен ау мүлдесінен. Бірліктің сөзін айтар деп жүргенде бір елдің ағасы мен күндесі бен. Отауын басқара алмай жүретіндер отанның алысады мінбесімен. Қай күніңде танып ап топқа салған, топқа салып өзіндік орын берген жүргөшінен. Жүкөңніңде жүгірдің жағасына, айтыстың көрінбесең мінбесінен. Өз ағасын ағалай алмай жүріп, ринат қайда бармақ бұл бетімен. Кісі көрсе кейліккен сен айтты деп, жәмиға құлдырамас құрметінен. Қыртышқандай күн кешіп не қыласың, көрінгеннің қазып іргесінен бай. Суланып жылтырадау беттеріңіз, болмайық айтқаныңа өкпелі біз. Димашқа түзел десек өз бауырымыз, сіз неге ағалықты шектедіңіз? Жүрсінменен айтсақ айып емес, ол біздің көргеніміз, өпкеніміз. Бізде ешқашан қылмыс боп саналмайды, құл түгіл төрені де сөккеніміз. Ханға да тайсалмастан тура сөйлер, Бұхар мен Махамбеттен өткеніміз. Бізге қатты айтады ақындар деп, ешқашан ренжімейді бектеріміз. Адеуге аузын ашуға жасқанатын қысық көз Қытайлар ғой деп едіңіз. Жәмиға жан, жәмиға қыз, шетелде қазақтардың бәрі жалғыз. Сендер бізді орыстанды десеңдер де, туысым деп біз сендерді сағынармыз, сағынармыз. Азығыңды тапқан жерде мақтай бермей, қазығыңды осы жерге қағып алғыз, қағып алғыз. Ата жұртың арсыздармен күресуде, көз алартқан көршісімен тіресуде. Қытайға да берілмейтін орысқа да байтақ жер бар қазақтың үлесінде. Жанымыз садағасы, жәмиға жан сен
сен соны білесің бе, білесің бе? Бұрын нәзік едің, ұяң едің, өзгеріп кетіпті ғой қия дебің. Бір басыңа сарай салып бермесекті, қазағыңның даласына сияр еді. Өзің келсең ноғайыпқа жалын самдай, Атыраудан бір пәтерді қияр едім, қияр едім.